сәлем. Әй, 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 Алихан. Сәлем, сәлем, Алихан. Қалайсың? Сәлем, Алихан, қалайсың? Сәлем, Рахматулла. Құстар, Алиханға не болған? Сенде бәрі дұрыс па? Ауырып тұрған жақсың ба? Ыстығым жоқ. Қане, достар, экран алдына жақындап, менімен бірге билеңдер. Менімен? Қайдағы сенімен? Иә, сенімен. Достар, қане, билейік. Дүккіндішін дүгі-дүгі-діш, дүккіндішін дүгі-дүгі-дай. Ай-ай, ай. Ей, Алихан, тоқта. Ей, Алихан, тоқта, тоқта. Алды мен бағдарламамызды бастайық, достарымызбен амандасып алмаймыз ба? Мұна құлағыңдағы құлаққапты шеш. Жақсы, жақсы, Рахматулла. Сәлем, сәлем, достар! Қалдарың қалай? Эфирде күн тапқыр бағдарламасы. Қайырлы кеш, достар! Көңіл күйлерің қалай, жақсы ма? Бізбен бірге ой сергітуге дайынсыңдар ма? Олай болса, біз бастаймыз! Бүгінгі бағдарламаның жүргізушілері 8 қырлы, 1 сырлы. Мен Рахматулла Жанатхан. Және мен өзі әнші, өзі биші, әрине 8 қырлы, 1 сырлы мен. Алихан Рызахан. Өздерімен қайта жүздескеніме қуаныштымын. Студиямыздың байланыс нөмірін бірден айтып өтейік. 7570-00 және 7570-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, біз сендердің қоңырауларыңды асыға күтеміз. Сонымен, Алихан, құлаққап киіп алып, бізді мүлдем ұмытып кеттің ғой. Рахматулла, өзің білесің, құлаққап күнделікті қолданатын гаджеттердің бірі. Әсіресе қоғамдық орында музыка тыңдағанда, кино көргенде таптырмас құрал. Ал микрофоны бар құлаққаптар сөйлесуге ыңғайлы. Енді қоғамдық орында айқайлап сөйлесіп, өлең тыңдап жатпайсың ғой? Иә, әрине оны түсінем, білем. Алихан, құлаққаптың түр-түрі бар. Таңдағанда қандай құрылғыға қосатыныңды, не тыңдайтыныңды, қандай мақсатты пайдаланатыныңды алдын ала анықтап алу керек. Рахматулла, сенімен келісемін. Құлаққап туралы достарымызға кейінірек қызық ақпараттар айтып берейік. Ал дәл қазір эфирге хабарласқан досымызды қосайық. Сәлем, сәлем, досым, есімің кім? Пердібаева Арайлым. Арайлым. Танысқаныма қуаныштымын, жасың нешеде? 8-де. Тамаша. Ойыншықпен танысысың ғой, иә? Иә. Екеуміз қазір 7 нота ойын ойнаймыз. Сонымен дайын болсаң, ойын экранға берілсін. Теледидардың даусын ақырындатып, менімен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Сонымен келістік пе? Иә. Жақсы, олай болса, көп сөзбе ойынымызды бастайық. Бірінші донатасын ашамыз. Донатасы ашылсын. Бұл кім? Қалай ойлайсың? Бұл танымал тұлғаны танисың ба? Сонымен? Бұл? Иә? Кім бұл? Қалай? Сонымен Арайлым байласасың ба? Мен ұзақ күте алмайым. Сонымен? Білмедім. Қалай? Жақсы, білмейсең, дұршылабын бірге көрейік. Бұл әрине Бибігүл Төлегенова. Біле жүр. Енді бізде ренотасы, сен әннің әуені бойынша әннің атауын табуын керек. Сонымен ренотасы ашылсын. Бе. Сонымен? Сонымен өлеңді қосайық. Мұқияттың да. Сонымен бұланды білесің бе? Жау-жау-жаңбыр. Жау-жау. Жау-жаңбыр? Иә. Жақсы, тексерейік.
Дұры шауабы ертегілер. Біле жүр. Сонымен ойнымызды жалғастырайық. Енді минута сақшылсын. Ертегілер. Енді сен қазір аспапты сөреті бойынша табуың керек. Сонымен минута сақшылсын. До. Сонымен? До? Сонымен сүреттің бірінші бөлігі ашылды. Қал өлесің, бұл қандай аспап? Екінші бөлігінде ашайық. Домбыра. Екінші бөлігінде ашайық. Домбыра кене сенімдісің ба? Сонымен? Дипка. Мінекей, сүрет толығымен ашылды. Дипка. Скрипка. Жақсы, скрипка деп ойласаң, жақсы, тексерейік. Бәрі келді, жарайсың. Скрипка. Сен минутасындағы аспапты таптың. Енді сонымен фанатасы, сен берілген әріптерден әннің, күйдің, немесе әртүрлі сөзді табуың керек. Сонымен фанатасы ашылсын. Некей? Ны, ты, Р, О, А деген әріп тербейнеленген, сонымен бұл жерде күйдің атауы, немесе әннің атауы өте оңай. Сонымен осыған күйді күй бар, сонымен. Сонымен қалай ойлайсың? Мысалын, жақсы дұрыс жауабын бірге көрейік. Дұрыс жауабы тұран. Жақсы, көңіл күйің түспесін, бізге тағы да хабарлас. Сау бол, балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ал біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Студиямыздың байланыс нөмірлері 7570-00 және 7570-01. Астана қаласының коды 871-72. Рахматұлы, қазіргі уақытта құлаққаптың мыңнан астам түрі бар. Адамдар ұзақ сапарға шығарда, күнделікті көшеде жалғыз жүргенде өздерін құлақ қапсыз елестете алмайды. Ән тыңдап көңіл күйді көтеруге көп көмегін тигізеді. Бірақ Әлихан, құлақ қаптың да зияны да барын естен шығармағаның дұрыс. Тым ұзақ уақыт пайдалануға болмайды. Ер Рахматұлы, ол да бар. Негізі құлақ қаптардың өте көп түрі бар. Мысалы, кез келген жерде қолдана беретін прототипті немесе ойынға арналған құлаққаптар, кәсіби немесе дыбыс жазатын студияға арналған түрлері бар. Я, дұрыс айтасың, ал бізге хабарласқан досымыз бар екен, тікелей эфирге қосайық. Сәлем, сәлем досым, есімің кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан. Танысқаныма қуаныштымын, Нұрсұлтан. Нұрсұлтан жас нешеде? 8-де. Тамаша. Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Түркістан облысы Сайрам ауданы. Тамаша. Ой шартымен танысың ғой? Иә. Yeah. Бүгін біз екеуміз бірге асықтар ойынын ойнаймыз. Егер де ойын шартымен таныс болсаң, бірден ойынымызды бастайық. Асықтар экранға берілсін. Міне, асықтар экранға берілді. Қай асықты ересің? Қоңғыр. Жақсы. Қоңғыр тұстасығы ерілсін. Міне, қоңғыр тұстасығы ерілді. Сенің асығың шік түсті. Яғни, сен мақал мәтелді жалғастыруыңға жет. Мен оқиымын ал, сен болсаң мұқияттың да. Сонымен сабыр түбі, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бәрі уақыт кетті. Сонымен сары алтын. Сары алтын. Жақсы олай болса, бірден тексерейік. Уақыт тоқтатылсын. Сабыр түбі, сары алтын.
жәрәйсің, сен өте тамаша жауап бердің. Сен қоржыныңа бірден екі ұпай түсті, енді асықтың қайтысын ересің? Жасыл. Жақсы, жасыл тұстасығы ерілсін. Міне, жасыл тұстасығы ерілді, сенің асығың бірден омпы түсті. Сенің асығың бірден екі сейленді, жалпы сенің қоржыныңда төрт ұпай бар. Жолың болды деген осы, енді асықтың қайтысын ересің? Сары. Сары, жақсы, сары тұстасығы ерілсін. Міне, сары тұстасығы ерілді, сенің асығың тағы да омпы түсті. Яғни сенің жинаған ұпайын тағы да екі еселенді, жалпы сенің қоржыныңда сегіз ұпай бар. Нұрсұлтан, саған бүгін сәттілік серік болыпты. Сонымен кімге сәлем жолдайсың? Сәлем жолдасаң болады. Ата-анаңа сәлем жолдаймын. Атаңа? Сенің ата-анаңа сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Роки, Рахматулла, қара. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз, достар. Студиямыздың байланыс нөмірлері 75-70-00 және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Алихан, ал сен ең алғаш құлаққаптар қалай пайда болған білесің бе? Кім ойлап тапқан? Жоқ, Рахматулла, ол туралы зеніп оқымаппын. Егер сен білсең, мемен достарымен бөлші. Жақсы, онда жақсылап тұрып құлақ қабыңды шешіп тыңда. Алғашқы құлақ қап әскери әуе техникасына ұшқыштарға арналып жасалған екен. Ал біз қолданып жүрген құлақ қапты да жаңа аппарат жарыққа шығысы мен жапониялық өнертапқыштар осы идеяны ары қарай дамытып, күнделікті пайдалануға керек құлаққаптарды ойлап тапқан екен. Осылайша жыл өткен сайын құлаққап сапасы жақсара түсті. Нәтижесінде 90-шы жылдардың ортасында Bluetooth арқылы басқарылатын жаңа ән тыңдау құралы жарыққа шыққан. Мына менің құлаққабым секілді. Сенкі Bluetooth-бен ба не? Иә, Bluetooth-бен. Қара, мынаны телефонға Bluetooth арқылы жалғап, былай құлаққа тыңдап, дүккінді ішін деп тыңдайсың. Рахматулла, абайлап ұсташ, сындырып алмаш. Bluetooth-бен ба? Иә, Bluetooth-бен. Былай да қосуға болады негізі, Bluetooth-бен де болады. Рахматулла, бізге хабар барласқан көрермен бар? Байланысқа қосайық. Қосайық, ал сен на құлаққаппен өлең тыңдай тұр бар. Иә, жүгір, жүгір, жүгір. Сәлем, досым. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Менің есімім Алихан. Оу, Алихан. Менмен аттас екенсің, есімің ерекше екен. Сонымен, қалың қалай, көңіл күйің қалай? Жақсы. Бәрі келдім, қай қаладан хабарласып тұрсың? Мен Жамбыл облысы Меркі ауданынан хабарласып. Тамаша. Сонымен, Алихан, екеуміз жеті нота ойнаймыз. Ойыншықпен танысың ғой, иә? Иә, танысым. Жақсы. Олай болса, көп сөзбай ойынымызды бастайық, жеті нота экранға берілсін. Некей, ноталарым берілді. Сонымен бірінші до нотасын ашамыз. Сонымен до нотасы ашылсын. Кімнің сөреті бейнеленген? О, қалай ойлайсың? Бұл кім? Саған көмектесейін. Еркет Қасен. Әнші, бәрі келді, жәрәйсің. Тексерейік. Еркет Қасен, жәрәйсің. Енді ренотасы. Сен әннің әуен арқылы әннің атауын табуын керек, сонымен ренотасы ашылсын. Мұқият тыңда. Сонымен? Атылады. Сонымен тек серейік.
Бәрекелді. Асыл әжем. Сонымен ғасыр әжем. Най-най-най-най. Сонымен минутасын ашайық. Сен аспапты табуың керек. Мінекей, аспаптың бірінші бөлігі ашылды. Анау, ұратын зат қасы сияқты екен, ә? Сонымен? Yeah. Екінші бөлігін ашамыз ба? Екінші бөлігін ашайық. Сонымен? Екінші бөлігін ашайық. Мінекей? Сонымен тағы бір бөлігі бар, ашамыз ба, ашпаймыз ба? Ана қасық пен қазаннан тамақ алып жатқан сияқты көрінеткен. Сонымен? Алихан, байланысасың ба? Өз-өзіңіз сөйлесіп тұрған сияқты, Алихан деп. Сонымен үшінші бөлігі ашылды. Жақсы. Алиханмен байланыс үзіліп кеткен секілді. Көңіл күйің түспесін, бізге тағы да хабарлас. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Ой, рахматулла. Мен қолқамды киіп алып, өзі билеп жүр. Рахматулла, шеші. Саған ұнады ма? Иә, ұнады. Қызғанып жатырмын сенен. Маған сыйлайсың ба? Жоқ әрине. Бес. Көзге ыңғайлы екен, түнде көзіме тағып жатам. Рахматулла, сенің ойнынаған кеп тұрған сияқты, ә? Иә. Ана құлақ қапты қой, қатты кетпе. Екеуміз студияда ойын ойнайық. Кел, мына жаққа. Қарам, мына шеңберді ортаға қоямыз. Қоямыз, сосын. Қара, сосын мына кішкентай шарларды, доптарды жан жағына себеміз. Төгеміз. Төгеміз. Сонымен, біз осылай қойып шығайық. Төгесі саны бір шетке жиналып қалады ғой ол. Рахматулла, еріншектің жан тәтті, еңбектің ан тәтті. Не дедің? Өзім не деген білмеймін. Бүкіл сен жаққа шаршы тастайын ба? Бірақ сен көп несен, сен көп шар жинап қойсаң. Мен шарларым өзгет баратыр саған. Кендер бар. Менің шарларым ғой бұл. Көмектесші, Рахматулла. Неге сенде көп шар? Мә. Екеумізде 3 минут уақыт бар. Шақ минут? Шақ минут емес, 3 минут қой. Жақ мен қой, ойнайын аңында тез өт көтет қаз. Сонымен. О, қара, таймер шықты. Таймер? Сонымен. Ол таймер деген? Таймер деген, білмейсің ба таймер деген екенін? Рахматулла, өй, мен шарларым қалып қойып қой. Мә, мынау саған ақ. Ақ розы. Саған күлгін. Қазір күт наларды алып қояйық. Мен микрофоным түсіп кетті, әппір келді. Сонымен. Менің шарым неге қашып жатыр менен? Сонымен. Сен ұнамай шығарсың шарыңа. Сонымен бастайық. 1, 2, 3. Не істеу керек? Шарды салу керек, на шеңбердің ішіне. Шар түсіп кетпеу керек. Мен бүккіл шарларым. Сен күтісті. Болды, сен атылдың. Менде көп шар қой. Бәрі бір маған. Өзің қой алып болған. Болды, сен кеткенде мен жиналдым. Тиу жүрін деп болмай қалды. Сен бүккіл жиналдым, а? Менде ек. Бізде әлі уақыт бар. Алиха. Кесіз. Өзің жинайсың қаз. Я бәрін мен жинай, мен ұтам тұзым. Кімде көп шарсы қол жиынып бас? Кеті олай, бұлмайды. Және, дәке, мен саған жинап көмектесем қаз. Сетші. Қара, қазір саған жинап көмектесем,
сен отасын сол кезде. Сенің бір айлайын болып тұр, е? Болып тұрамы сол? Болып тұрғанда, мен шеңберімді күзетем болды. Әкелдер, көп-көп салып келесі. Сүйтші. Болды, кетті бұл ұшақ. Болды, осы жерден қояйықшы. Шеңдетік жоқ мені бар. Қояйықшы. Кім қой сен? Болды. Ойынды осы жерден тоқтатайықшы. Мына ойын екеміз бізге емес екен, иә. Бізге андай өйтіп шар жаратын сондай ойындар керек. Қисып. Ал бізге хабарласқан досымыз бар екен. Сонымен, айтпақшы, қара мен мен айналдыра аламын ғой. Қой, мен айналдырайын. Қызыл екен. Сәлем досым, есімің кім? Ақжібек. Ақжібек, сен тікелей эфирдесің. Әй. Есімің кім? Әй. Ақжібек. Ақжібек. Ақжібек, неше дейсің Ақжібек? Онда. Ондасың ба? Бізге қай қаладан хабарласып тұрсың? Астана. Тамаша. Менімен асықтар ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Дайын болсаң, онда асықтар экранға берілсін. Сонымен қазір асықтар экранға беріледі. Сенің асықты беретін үш мүмкіндігің болады. Сонымен міне айтқандай асықтар экранға берілді. Қай асықты ересің? Күлгін. Жақсы, күлгін тұстасығы ересін. Міне күлгін тұстасық ерілді. Мә, сен де асығың 10 пұт түсті. Сенің қолжыныңа бірден 2 пұт түсті. Сенің бірден жолың болып кетті. Бүгін әйтеуір көрермендердің жолы болғыш күн екен. Сонымен енді асықтың қайтысын ересің? Сұр. Жақсы, сұр тұстасығы ерілсін. Тағы бұл тұспесі бұл. Уф. Асығың бүк түсті, яғни сен жалпашты қайталауын қажет. Мен оқиын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Жаға жайды жағалай, жүгіреді, қама жай. Сонымен мен тағы да білет. Асықпай айтам, ал сен асықпай, мұқият тестестің да. Жаға жайды жағалай, жүгіреді, қама жай. Сонымен енді сенің кезегің. Жаға жайды жағалай. Қаттан айтқан жүр? Жарайды. Жаға жайды жағалай. Жүгіреді қама жай. Мен сен кезең. Жаға жайды жағалай. Жүгіреді қама жай. Болды, тексерейік. Тексермесекте белгілі, бәрекелді жәрәйсің. Сен жалпашты, мүдірмей қайталадың. Ен сенің соңғы үшінші мүмкіндің бар. Қай асықты ересің? Сары. Жақсы, сары тұстасығы ерілсін. Міне, сары тұстасығы ерілді, сенің асың тағы да бұл түсті. Яғни сен жалпашты, қайталауын қажет. Мен оқимын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Мен тағы да бірлет қайталайын, ал сен болсаң, мұқияттың да. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Енді сенің кезегің. Омартаға балалар барар, балаларды аралар шағар. Шағар? Мүмкін, талар шығар. Шағарма, тағарма, қайсы? Қайсы? Тағарма, таларма, қайсы? Қайсы? Қайсы деп ойлайсың? Талар. Талар ма? Жақсы. Олай болса, тексерейік. Сонымен бәрекелді жәрәйсің. Өте дұрыс. Жауап сенің қоржыныңда 8 ұпай. Енді сәлем жолдауға мүмкіндігің бар. Кімге сәлем жолдайсың? Ата-анама, достарыма. Жақсы, сенің ата-анаң мен достарыңа. Бірге Әлихан екеуміз сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сау бол, кездескенше. Рахматұлы, сен қатты етіп баратқан сияқтысың. Осы жерден қоясың сен
Әлде не істейсің? Қоясың ба? Жақсы, жасамыз ба? Не істейсің? Білмеймін. Кішен қоя тұр. Эфир жүргізейік. Иә. Достар, ертеңде сағат 18:30-да бар баланың досына айналған Балапан арнасын қосып, кім тапқыр бағдарламасын көруді ұмытпаңдар. Әр үйде Балапан арнасы қосулы болсын. Иә, достар, тікелей эфирге хабарласып, жақындарыңа, достарыңа сәлем жолдасаңдар болады. Сондай-ақ ойын ойнап, Балапан арнасының атынан мынадай керемет сыйлықты ұтып алуларыңа болады. Да. Рахматулла, бізге хабарласқан досымыз бар екен. Тікелей эфир... Эй, сен құлаққапты берші бұл мен қой. Тікелей эфирге қосайық. Сәлем, сәлем, досым, есімің кім? Сәлем, Әмина. Әмина, жасың нешеде? Онда. Тамаша. Жақсы, сен ойыншықпен танысың ғой, иә? Екеуіміз жетін ота ойнаймыз. Сонымен, олай болса көп сөзбей ойынды бастайық. Сонымен, ноталар экранға берілсін. Бергеніңдер ноталарым. Мінекей, ноталар шықты. Сонымен, бірінші біз донотасын ашамыз. Сонымен донотасы ашылсын. Кім? Қалай ойласын бұл танымал тұлға кім? Сонымен? Тезде? Роза Арымбаева. Роза Арымбаева деп ойлайсың, е, жақсы олай болса тексерейік. Бәрекелді, Роза Арымбаева. Жарайсың, енді бізде Ренотасы. Ренотасы ашылсын. Сен әннің әуеніне, әннің атауын табуын керек. Ал мен билеп алам. Сонымен? Иә, сонымен, қалай ойлайсың, бұл қандай ән? Сонымен, мен үш күйін санаймын. Бір, екі, үш. Сонымен? Музыканы қайта қоясыз ба? Жақсы. Мұқияттың да? Сонымен дайынсың ба? Жақсы, сонымен. Сонымен жауап бар ма? Әлде дұрыс жауап бірге көреміз ба? Тездетші. Жақсы дұрыс жауап бірге көрейік. Бұл ана туралы жыр. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Сонымен келесі нотаны ашайық. Ми нотасы. Мәссаған мен нота деген сөзге тілім келмейтір. Сонымен... Қалай ойлайсың, бірінші бөлігі ашылды. Екінші бөлігін ашамыз ба? Ашайық. Сонымен, мен үшке дейін санаймын. Бір, екі, үш. Ой, үш. Жетіген. Жетіген деп ойлайсың, жақсы олай болса. Тексерейік, бәрекелді. Жетіген. Сонымен енді фан ұтасы. Сен осы сөзден әннің немесе күйдің атын табуын керек. Сонымен азы, ны, ың, о, қы, р. Әні, ана жерде ұңнан кейін оқы деп тұр. Сонымен? Сонымен үшке дейін санаймын. Бір, екі, үш, үш, үш. Сонымен? Сонымен қалай ойлайсың? Жауап бар ма? Жақ дұрыс жауап бірге көрейік. Бұл наз қоңыр. Жақсы қабырласқаны көп-көп рахмет. Сау бол, Балапан арнасы қосулы болсын. Достар, ән еміне дегенше жеңімпазды анықтайтында уақыт келіпті. Бүгінгі ойынның жеңімпаздары Нұрсұлтан мен Ақжібек. Жарайсыңдар, достар. Сендер кім тапқыр бағдарламасының жеңімпазысыңдар. Құттықтаймыз. Достар, осы мен бүгінгі біздің бағдарламамыз аяқталды. Кішкентай дос, Балапанды қос. Тікелей эфирде кездескенше.